Тағы бір кезек сұрақ болсын. Кеше ғана бабамыз Сұлтан, Бейбарыс Сұлтан тарих тағылымда өзінің ізін қалдырса, сол іспетті сіз де сол Хеопс пирамидасының әлемнің 7 кереметінің бірінің алдында құтты бір 8-ші керемет болып тұрғандай өзіңіздің концертіңізді бердіңіз, Димаш. Сол туралы айтып берсеңіз, қалай өтті концерт? Бұған дейінгі өткен концерттерден айырмашылық бар ма? Сол бір сезім жеткізсеңіз. Енді әрбір концерт өз-өзіне ұқсамайды. Оның алдындағы концерт басқаша болуы мүмкін. Алдағы өткелі жатқан концерттер басқаша өтуі мүмкін. Бағдарлама бір болғанмен, айтылатын әндер бір болғанмен, халық әртүрлі, біз мемлекет ауыстырамыз, қала ауыстырамыз, көрермендердің ықыласы әртүрлі деңгейде болуы мүмкін. Бірақ осы сәтті пайдаланып, ертең бейнетаспа арқылы тамашалап отыратын әлемнің түкпір-түкпіріндегі тыңдармандарыма мың мәрте рахмет айтайын. Неге десеңіз, кешегі пирамидадағы концерт болсын, немесе оның алдында басқа мемлекеттерде өтіп жатқан концерттерім болсын, әрбір аяқ алысымды, әрбір концертімді ерекше махаббатпен, риясыз ыстық ықыласпен барынша қолдап, қолпаштап жүрген ол менің сүйікті тыңдармандарым. Сол тыңдармандарымның алдында барынша қолдан келгенше ең әдемі өнерімді көрсетуге әрдайым тырысатын боламын, соған қарата бағатын боламын. Енді пирамидадағы концерт өзіндік ерекшеліктері бар деп айтуға болады. Ойдағыдай 80%-ға ойдағыдай өтті деп айтуға болады. 100% көңілімнен шыққан концертім әлі болған жоқ. Жасым небәрі 31-де, енді көре жатырмыз алдағы уақытта әлі бірнеше мәрте концерттерге үлгеріп жатсам, соның арасынан бір 95% ұлғаймайтын концерт тауып қалар бәлкім. Көп рахмет, Ғалымызға Димаш мырза. Енді концерт туралы әңгіме бастадық. Мен енді сонау 2022 жылы біздің оңтүстік астанамыз Алматы қаласында басталған Stranger туралы сөз қозғағым келіп отыр. Сол шарада осы отырған Асфендияров университетінің 200-ден аса студенттері волонтерлық қызмет атқарды. Есіңізде бар? Әрине, әлбетте, шын жүректен барлық менің қарындастарға осы сәтті пайдаланып, барлық Асфендияров студенттерінің волонтерларына шын жүректен рахмет айтайын. Және де сол іс-шараның басы-қасында жүрген волонтер менің қарындастарымыздың тізгінін ұстаған десек болады. Жәнібек бауырымызға көптен рахмет болсын. Негізі Жәнібекті мен 10 шақты жылдан бері танимын. 10 жылдан бері аралас-құралас болып келе жатырмыз. Өте тамаша жігіт. Аузын ашса жүрегі көрінетін сондай бір керемет жігіт. Осы жерден тоқтатайыншы. Бүгін сізбен кездесу. Жоқ, мен қазірдің жаман тұстарын бәрін айтамын. Оған да келе жатармыз, иә. Енді ол кезде әлемнің 77 елінен келген барлық осы біздің диерстарға 3 тілде біздің қазақ балалары барынша осы Алматы қаласындағы уақыт өтуі, олардың қонақжайлықпен күтуге осы шынымен де волонтерлар жауапты болды. Бұл үлкен шынымен де біз үшін абырой. Әлі күнге диерстар қазақтың балалары қандай керемет, қазақстандық волонтерлық қандай керемет деп бізге әрқашан айтып отырады. Бұл біз үшін әрине үлкен мәртебе. Мазалайтын сұрақ деп айтуға болады. Стрэнджердің басқа турмен алмастырылып жалғасы бола ма? Қандай жоспарлар бар? Қай материкті, енді қай елді біздің қазақтың баласы аяғы аттап басып, бүкіл залды тұрғызып, гимн орнатқызып, қазақша әнді шырқатады? 3 жылға жуық осы Stranger бағдарламасымен әлемнің көптеген мемлекеттерінде ой көрсеттік. Еуропа бар, Азия мемлекеттері бар, Америкада, Madison Square Garden стадионында, Мексикада 2 концерт,
енді біраз елдерде концерт бердік. Алдағы уақытта осы бірер күн бұрын ғана Латвияда Stranger турын тамамдадық, жаптық. Енді алдағы уақытта көре жатармыз. Қазір тосыннан бөлісе қояйын. Алдымен кішкене бір басқа жобаларым бар. Сол жобаларды ретке келтіру керек, оны өрбіту керек, дамыту керек. Сол себептен қазір кішкене жаңа тур бола ма, болмай ма, оны алдағы уақытта ақпарат көздерінен көре жатарсыздар. Сол. Жауыңызға рахмет, Димаш мырза. Енді мынандай бір сұрақ, әлем Димашты тыңдайды. Ал Димаш кімді тыңдайды деген сұрақ. Қандай сұрақ түсіндік? Әлем Димашты тыңдайды. Көбісі Димашты тыңдайды деп жатыр. Ал Димаштың өзі кімді тыңдайды деген сұрақ мазалап тұрып жатыр. Құрметті жиналған қауым, айып етпеңіздер. Кішкене ұйықтамағам, сол себептен 31-ге келдік, құрсын қазір құлақтайсыз. Өзіміз болып әңгіме айта берейік, қысылмаңыздар. Ешқандай да жаңағы Біріккен ұлттар ұйымы деді, халық әртісі деді, кішкене давление беріп тастады. Оның бәрін ұмыттық. Өзіміз болып әңгімелесейік. Алдын аштық. Қазақтар сияқты өзіміз отырып шешек дегендей ғой. Енді сөздің шындығына келгенде ара-тұра былай тыңдап қоям, бірақ та белгілі бір әншіні қазіргі таңда іздеп жүріп тыңдаймын деп айта алмаймын. Неге десеңіз, менің өмірімде өзімнің музыкамның өзі мына жерде тұр. Сол себептен ізденіс барысында бір жаңадан музыкадағы бір бағыттарды тыңдап көру барысында ғана тыңдамасам, былай күнделікті өмірде кішкене музыкадан сәл-сәл демалғанды ұнатамын қазір. Жақсы, түсінікті. Өз-өзіңді тыңдайды десе біртүрлі болар еді, расында. Әрдайым ізденістесіз, Димаш. Енді әрине, Лучано Паваротти деген атақты әнші бенеп айтқанда екен, жасы 70-ке келген шағында ол кісі барлық атақ абыройын бәрін жас кезінде жинап тастаған, барлық лауазымның бәрін жас кезінде көріп тастаған. Бірақ 20 ғасырдың ең үздік дауыстарының бірі және бірегейі сол атақты үш тенордың біреуі Лучано Паваротти атамыз 70-ке келгенде мен ән айтуды енді ғана түсіндім деген екен. Сол себептен бәлкім ән айтуды әлі күнге дейін түсінбей келе жатқан шығармын, оны білмейміз, көре жатамыз. Бірақ ізденіс әрдайым болу керек, талмай-тамбай еңбектену керек. Енді мына інілеріміз, бауырларымыз біле жатыр, сіздердің мамандықтарыңыз тым қиын мамандық, өте қиын ол медицина саласы деген ағаттықты, қателікті кешірмейтін мамандық. Сол себептен сіздерге алдағы уақытта ізденіске, білім алуға, өз-өздеріңізді дамытуға Алла тағала күш-қуат берсін деп келеді. Жаңағыда Жәнібек айтып жатыр, сессия келе жатыр деп, барлық жігіттерге, қыздарға сессияда жақсы тапсырыңыздар деп айтқым келеді. Сол еңбек түбі бәрін жеңбек дейді қазақ атамыз. Қалып айтпаған ешқашанда еңбек етсең ерінбей, тояды қадам тіленбей деген сол рас сөз. Еңбектену керек, іздену керек, ара-тұра ізденіс барысында, биікке ұмтылу барысында шалыс баспалып жатсаңыздар, түк етпейді, ондай да болуы мүмкін. Майк Тайсон айтқан екен ғой, кто не падает, тот не поднимается дейді. Сол себептен өмірлеріңізде жеңістеріңіз көп болсын. Құламаңыздар ешқашан. Көп рахмет Димаш. Енді медицина жайлы сөз қозғап жатырсыз ғой. Мен енді әрине сіздің медицина қызметкерлеріне деген ерекше сыйластығыңыз үшін, олардың қызметінің жоғары бағалаған үшін
зор алғысымды білдіргім келеді. Бір сатқа ойлап көрейікші, Димаш. Сіз әнші емессіз, медицина саласының қызметкерісіз. Сол медицинаның ішінде қай саланы сіз таңдар едіңіз? Сонымен қатар біз жақында Трец әлеуметтік желісінде өте миллионнан аса қаралым жинаған бір жарияланым бар. Ол жерде біздің бір әріптесімізбен Астана қаласында кездесіп қалыпсыз. Сол кезде сіз айтыпсыз, нағыз жұлдыз біз, яғни әншілер емес, адам өміріне араша түсетін медицина қызметкерлері деген екенсіз. Енді әрине бұл біз үшін үлкен баға, мына экрандардан көріп отырсыздар. Димаш, жалпы медицина саласына деген ойыңыз, сонымен қатар егер де елестетіп көрейік, Димаш Асфендияров университетінің түлегі атанды, резидентурада мамандық таңдау керек. Қай мамандықты таңдарып, қандай дәрігер болар едіңіз? Патологоанатом болады шығар. Сұраныс шығып түбінде. Басқа саласын таңдасам бірдеңені білдіріп алуым мүмкін бе? Сол себептен патологоанатом дұрыс шығар сол. Димаш ағаларынан, қазір мысалы анатомия, физиология, гистологиядан емтихан тапсырып жатсыздар ғой. Егер де мынау мұрын жұтқышақ органдарының анатомиясын, гистологиясын сұрасаңыздар, бұл кісі шынын айтсам, мен медик болсам да менен жақсы біледі. Сондықтан мен ойымша Димаштан өте керемет лор дәрігері, фониатор шығар еді, мен ойымша. Сондықтан бізге деген медицина саласына деген ерекше ықыласыңызға рахмет, Димаш мырза. Көп рахмет. Димаш мырза, тағы да бір айтатын нәрсе, біздің Асфендияров университеті Қазақстандағы шетелдік студенттерді оқитын бойынша бізде ең көп шетелдік студенттер оқиды. Соның ішінде бірінші орында тұрған біздің Үндістаннан келген студенттеріміз. Ол сұрақты қойып жатқан студентіміз қазір емтихан тапсырып жатыр, соған байланысты келе алмады. Ол қыз біздің Асфендияров университетін неге таңдады? Өйткені Димаш Құдайберген қазақстандық болғаннан кейін Қазақстанның бас медициналық жоғары оқу орны Асфендияров университетін таңдапты. Және де ол қарындасымыздың сұрағы болып тұр, Димаш біздің Үндістанға келу жоспары бар ма? Үндістанда концерті берсе деген пікірмен бөлісіп отыр. Үндістанда мен бірнеше мәрте болдым. Қателеспесем, бір халықаралық шоуда сөйлете отырдым. Тіпті бір айдан астам уақыт болдым. Енді өте ерекше өзінің ұстанымдары бар, мәдени колориті бар, қызықты ел. Енді алдағы уақытта көріп жатамыз. Бұйырса концерт немесе басқа да бір түсірілімдер болатын болса, шақырыңыздар, келеміз. Керемет жауап бересіңіз. Рахмет. Сұрағыңызға сұрақ бұл, анаңыздың арманы бар ма? Қандай арманы бар? Елім, жерім деген, отбасым деген, қазақтың кез келген анасы ең алдымен елдің амандығын, халықтың бауырының бүтіндігін, баласының бақытын Құдайдан сұрайды деп ойлаймын. Ең үлкен армандары осы шығар. Енді нені меңзеп тұрғаныңызды білем, жалпы. Түсініп отырмын. 31-ге келді. Үйлену керек деген әңгіме екенін түсініп отырмын енді. Бұйырса, көреміз. Асығатын түгі жоқ, бәрі Құдайдың қолында. Осы гештальтты да бәлкім алдағы уақыт көрсетеді. Рахмет жауабыңызға, Димаш мырза.